Қысқасын айтқанда, үй сатамын. Мынау мен, мынау есік. Танысқаныма қуаныштымын деп өткенді еске алдым, себебі бұл үйді сатамын. Сөйтіп, үйді түсіре бастадым: үйдің сыртын, үйдің ішін, үйдің ішіндегі айнаны. Бірақ айнадан мен көрініп тұрдым. Енді қалай түсірсем болады деп, айнаға взятка бердім, ол алмады. Нан бердім, тағы да алмады. Көт бердім. Айна қарамай тұрғанда түсіріп алғым келді, бәрібір көрініп тұрды. Жастықтың артына тұрып түсірдім. О, найс! Енді интернетке салайын десем, бұл үйге бір жерім байланып тұрған сияқты болды. А, иә, расымен де байланып тұр екен. Қысқасын айтқанда, үй сатамын. Достар, видео ұнаған болса, міндетті түрде лайк басып, каналға жазылып кетейік. Алда тағы да қызықты видеолар шығатын болады. Барлықтарыңызға давайте. Clap.